Қызылорда облысы дін істері басқармасының дін мәселелерін зерттеу орталығы бұл 2014 жылдан бастап қызмет атқаруда. Аймақта құрылымына келетін болсақ, орталық біздің 5 бөлімнен тұрады. Тәуелсіздігіміз алған күннен бастап негізі жергілікті тұрғындарға, оның ішінде діндарларға осы зайырлық принциптерін түсіндірумен келеміз. Бұл үшін бірнеше мемлекеттік бағдарламалық қабылданды. Дүние ортадағы жастар арасында толеранттылық пен зайырлық принциптерін түсіндірудің маңызы өте зор. Себебі қазір өзге ұлттың өкілі былай тұрсын, діни ұстанымына сәйкес өзінің ата-анасына немесе бауырына да күмәнмен қарайтын отандастарымыз қалыптасып келеді. Бұл әрине өте қауіпті. Неге? Себебі өзге адамды дінсізге шығару, оның құқын шектеу, оған тіл тигізу, бұл біріншіден заң бойынша да жол берілмейді. Екіншіден ең қауіптісі бұл өзің жақын туысың, өзің мысалы дінсізге шығару, бұл әсіре діншіл жаны фанатизмге алып келеді. Фанатизм ақыры неге алып баратынын белгілі. Сондықтан да біз осы мынау дін мәселелерін зерттеу орталығы қазіргі таңда діни ортаның өзінде түсіндірме жұмыстарында толеранттылық пен зайырлық принциптеріне ерекше назар аударамыз. Толеранттылық, тағаттылық. Қандай толеранттылықты қалай түсіндіреміз? Тағаттылық дегеніміз не? Бұл діни сеніміне қарамастан азаматтардың бір-бірін Қазақстан азаматы ретінде, жалпы адам ретінде бір-біріне құрмет көрсетуі, сенімін бағалауы, оған тіл тигізбеу, құрметтеу болып табылады. Біз зайырлы мемлекетті құру арқылы 130-дан астам этнос өкілдерін, қазіргі таңда 18 конфессия өкілдерін тұтастығын, бірлігін, ең басты құқығын қамтамасыз еттік. Біз Қазақстан Республикасының азаматтарын ар-ождан бостандығын қамтамасыз ете отыра, заңның алдында теңдігін қамтамасыз ете отыра, діни ұйымдардың, діни бірлестіктердің азаматтарын осы діни сенім бостандығын қамтамасыз етуге қол жеткізіп отырмыз.